Семейде ұлы ақын Абай Құнанбайұлының жары Әйгерімге тиесілі қобдиша табылды. Көне бұйымды Абай музейіне Айдар Доланбеков есімді жергілікті тұрғын табыстаған. Қобдишаны Айдардың әжесіне бір ғасыр бұрын Әйгерімнің өзі сыйласа керек. Ұзақ уақыт бойы отбасылық мұраға айналған қобдиша өте жақсы сақталыпты. Таза ағаштан және бірде-бір шеге бекітпе құрылғаусыз жасалғаны таң қалдырады. Ол сыйлық кезінде Жігітектің руы Жігітек, бөжейдің ұрпағы Бәтет Әзімханқызын тұрмысқа шыққан екен. Сол кезде Ырғызбай еліне, сол кезде қазақтың салтымен үйге сөту дәстүрімен осы Әйгерім апамыз Бәтетті үйіне қонаққа шақырған екен. Сол кезде осы қобдишаны осы Бәтет апамызға сыйлаған екен. Осы сыйлығы, Бәтетке берген сыйлық Айдардың шешесі арқылы біздің мұражайға жетіп отыр.